Соңғы жылдардағы құрғақшылықтың кесірінен Қостанай облысындағы өзен көлдер тартылып, кейбірі мүлде құрғап қалған. Әсіресе оңтүстіктегі ең шеткері орналасқан Жангелдин ауданында жайылымдардың шаңы шығып, шабындықтар күйіп кеткен. Сенсеңіз, мұндағы жұрт мал азығын 80-100 шақырым қашықтықтан тасып жүр. Әрі қарай Дәуренбек Әбдібек әңгімелейді. Көкжиегінде буалдыр сағым ойнаған мына боз даланың төсінде кезінде мыңғырап мал өретін. Малшылардың жайлауы мен қыстауында бөлімше орталықтарында қарбалас тірлік қайнап жататын. Ал бүгінде шығысында Қарағанды, оңтүстігінде Қызылорда, батысында Ақтөбемен шектесетін ұлан қайыр дала иесіз, құлазып, қаңырап бос жатыр. Қарасу бөлімшелерді бытыраған жұрт жинақталған орталықтардың бірі Бәлдік Бекетовтің ата жұрты. Биыл маңайда шөп жоқ, аптап ыстық күйдіріп жіберген. Бәлдік отағасы әкелген құрағының бір талында жерде қалдырмауға тырысып, тырмалап жатыр. Тапшылық үнемшіл болуға үйретті. Шөпті 60-70 шақырымнан созына құрақ деген құрақта. Шұбалаң Торғайды қасына тасып жатыр 100 шақырым үстінде. Әдет тіршіліктерін жасап жатыр әйтеуір. Халық қазір кейбіреу енді 60% түсіріп қалды деп жабасың. Шөп жоқ, үйлер бар. Жангелдин ауданында 30 мыңға тарта ірі қара, 70 мың қой, 6 мыңға жуық жылқы бар. Осынша түлікті қыстан алып шығу үшін 85 мың тонна жем шөп қажет. Аудан басшылары бүгінде тиісті азықты дайындап болдық дейді. Жалпы қиыншылық бар, бірақ осыған қарамастан елмен, ауылды ұлттармен, халықтармен кездесу өткізіп, түгел әрқайсымен сөйлесіп қиыншылыққа байланысты. Әрқайсысына қолымыздан келген көмегін жасап, жеңілдетілген көлемдегі жанар жағармаймен көмектесіп, тағы да басқа жағдайлармен көмектесіп тіршілік жасап жатырмыз. Мұның сыртында Торғай өзенінің бір сағасын бөгеп, жайылымдар мен шабындықтарға су шығару жоспарланып отыр. Бұған қажет қаржы облыс бюджетінен бөлінуі тиіс. Әйтсе де табиғаттың қолайсыздығы көші-қонға кері әсерін тигізбей қалған жоқ. Соңғы 12 жылда бір ғана Қарасу ауылынан 83 отбасы көшіп кеткен. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.